Сіз мені мұнда қамау үшін алып келдіңіз бе? Жоқ, олай демеңіз. Жай, сізбен әңгімелесейін дедім. Прокуратурада ма? Басқа жерде сөйлесуімізге болатын еді ғой. Прокуратураға келетін жолды жақсылап есінде сақтап алсын деп мен әдейі осылай істедім. Сіз менімен әңгімелесу үшін әлі талай рет осында келесіз. Сонымен іске көшейік. Сіздердің медициналық орталықтарыңызда болған оқиғаны тексеру, яғни науқас әйелдің өлімін анықтауды маған тапсырды. Демек, қылмыстық тексеру дейсіз? Жоқ, әзірге олай деуге бола қоймас. Егер де осы барысында тағы да басқа деректер шығып жатса, онда қылмыстық тергеу деп айтуға болады. Сонымен нені білгіңіз келеді? Науқас әйелдің ота үстінде көре себебін білім біледі. Не, балам, қараш? Қазір айран ішеміз. Оп, бәрекелді. Тағы бір қасық. Мен не жарайсың? Мына жерде тәтті бәліш тұр, қара. Ап, деп тістеп жүр. Ой, жарайсың. Міне енді әкең сияқты мықты боласың. Айта кетейік, бұл оқиға орталықта алғаш рет орын алып отыр. Марқұм әйелдің туыстары редакциямызға хабарласып, оқиғаны мән-жайын айтып берді. Ендігі кезекте дәрігер Данияр Өтешевтің әрекетін осы комиссия бақылайтын болады. Қылмыстық жауапкершілікке тартылама, әдейі әкімшілік жауапкершілікпен шектелеме, оның бәрі тергеу аяқталғаннан кейін белгілі болады. Бұл оқиғаны біз де өз бақылауымызда ұстайтын боламыз. Құдай осы, Құдай. Отағасы, енді қайттік. Жаным ау, құным ау, Құдай ау. Кардиохирургиядан хабарыңыз бар ма? Мен бәрінен хабардар болуға міндеттімін. Айта беріңіз, тыңдап отырмын. Жүрек кез келген адамның ағзасында маңызды қызметті атқарады. Құдды бір үрлегіш тәрізді. Күтімін болмаса жүрек тозып кетеді. Денемізге керекті қанды айдауға шамасы жетпей қалады. Сонан соң оны дәрімен немесе екпемен де емдей алмаймыз. Қалыпқа келтіру үшін бәрібірде хирургтың көмегі керек болады. Медицинада арты коронарлышын оттау 50 жылдан астам тәжірибеде. Оның сәтті өтуі 90-95% құрайды. Менің емделушіме бұл соңғы амал болатын. Біздің науқасымыз сол қауіптен шыға алмай қалды. Уақытша тоқтатылған жүрек іске қосылмай қалды. Өйткені әбден тозған болатын. Сіз маған мынаны айтыңызшы. Науқастың жүрегі әлсіз екен біле тұра. Сіз неге оған ота жасадыңыз? Мен дәрігермін. Бұл менің тікелей міндетім. Науқасты құтқарып қалуға миллионнан бір мүмкіндік болса, соны құр жібермеу. Және де мен соңына дейін күресуім керек болады. Егер де мен күреспесем, науқасым өледі. Менің қателігім неде? Қалай ойлайсыз? Үміттенгенімде ме? Мен оған екеуміз үйленуіміз керек әйтпесе, бәрі бітті дейім. Жалықтым әбден. Заңды некеде болғым келеді. Міндетті түрде солай болады. Кейін хабарласам. Ал қазірше артық сұрақ қойма. Маған Өтешевтің кабинетін кілтін берші. Болмайды. Қол қой баласыз. Әйтпесе, мені жұмыстан шығарып жібереді. Шығармайды. Сен не? Бұл жерде көп ұзамай кім қожайын болатын ұмыттың ба? Менің клиникамда сені ешкім жұмыстан шығармайды. Әкел.
Әкел, әкел. Өзіңіз жауап бересіз. Айтпаш. Дәрігер Өтешевтің науқастарды қабылдау кестесін алып таста. Ол енді ұзаққа дейін ешкімді қабылдай алмайды. Келдің бе? Мен жаңа ғана жаңалықтарды естідім. Олар саған айып таққылар келеді. Басқа жаққа кетіп қалайықшы, алысқа. Сен, мен, Дәмір үшеуміз. Жағдай өзгергенше біраз сынығы болайық. Басқа жаққа кетсек, қашты деп айыптағады. Бәрі күдіктене бастайды. Мен кінәлі емеспін. Және де қайтсем де мұны дәлелдейм. Қалай? Прокуратураға барып тергеушімен сөйлестім. Жақсы жігіт екен. Бұл істің жоғары жақтан түскенін бірден айтты. Екі күннің ішінде кінәлі емеспін деген мәліметтерді қолына ұстатуым керек. Сонда ғана бәрі тынышталады. Ал егер дәлелдей алмасаң ше? Бәрі жақсы болады деп сенейік. Дәлелдей. Байымдама жан. Ертелі кеш осының бәрі аяқталады. Сәлемет пе қалқан. Сәлеметсіз бе? Осында менің немерем жатыр еді. Құрылай Қалиева деген. Кеше жедел жәрдеммен әкелді. Қазір бір минут. Қазір жағдайы қалай, қай палатада? Оны білмедім. Емдеуші дәрігермен сөйлесесіз. Дәрігердің аты жөні кім? Бейбіт Талғатұлы. Ол кісі қазір науқастарды аралап жүр. Жүріңіз, мен сізді ертіп барайын. Жүріңіз. Сәлеметсіз. Менің аты жөнім Бейбіт Талғатұлы, сіздің емдеуші дәрігеріңіз болам. Халіңіз қалай? Кеуде түсіңіз ауырмай ма? Қатты ауырып тұр. Мен мұнда қалай келдім. Кеше сізді жүрек талмасы ұстап, жедел жәрдемін осында келді. Жүрек талмасы? Я, бұрын жүрегіңіз ауыратын еді? Жоқ, ешқашан ауырған емес. Түсінікті. Тексеруден өткізу керек. Бірақ қалыпты болу мүмкін. Маған не болды дәрігер? Әзірше нақты ештеңе айта алмаймын. Бірақ жүрегіңіздің ақауы бар сияқты.
болғанда нені білдіреді? Қалай айтсам екен? Жүрегіңіз кез келген сәтте тоқтап қалу қаупі бар. Бірақ бұл нақты диагноз емес. Сондықтан нақты тексеруден өткізген соң бір жауабын айтам. Жарай ма? Уайымдамаңыз. Сырқатыңыздың барысын бақылайтын боламыз. Өйткені жүрек талмас кез келген сәтте тоқтап қалу мүмкін. Бейбіт Талатұлы, науқасының атасы келіп тұр. Жарайды, қазір өзім барам. Уайымдамаңыз, қазір келемін. Аға, сізге мұнда кіруге болмайды ғой. Дәрігер, айтыңызшы. Қызыма не болды? Қызыңыздың ауыр сырқаты бар сияқты. Бұл қалай? Ол бұны ешқашан ауырып көрген емес. Иә, түсінесіз бе. Қазір сырт көзге байқала бермейтін ауырлар бар. Сондықтан немереңіз бізде бірер күн болып, толық тексерістен өтуі тиіс. Ал сіз болсаңыз ешкімге уайымдамай үйіңізге бара беріңіз. Өзіміз хабарласамыз. Тәре ме? Жақсы, барамын. Сәлем, студент. Жақында дәрігер боламын мен. Көре жатармыз дәрігер болатыныңды. Ал қазір не керек? А, Данияр Әлімханұлы кабинетінен бір нәрселерді әкеліп берші деп еді. Кілтін беріңізші. Қол қойып аласың. Жақсы. Рахмет. Бейбіт Талғатұлы, міне Қалиева Құралайдың ультрадыбыстық зерттеу мен кардиограммасын қорытындысы. Ұзақ өмір сүрмейді. Айныш Заманбек қызы. Асылханова Айныш Заманбек қызы. Алло, Басеке, еш жерде жоқ. Дұрыстап қарап шықтың ба? Жақсы, хабарда болайық. Сау бол. Мен не істемексің? Аузыңды ашып. Кіммен ойнайын дегендерін өздерің не жүрген секілді. Жан, Дамир киіндіріп бір, сермен деп қайтайық. Қайта барасың. Ауа ашып қайтамыз. Аузыңды аш. Бәрі дұрыс па? Иә. Жүр ғой балам. Тексеру
қорытындысы. Менің қауіптенген бекер емес екен. Сіздің жүрегіңізде ақау бар. Ақау дейсіз бе? Иә. Жүрегіңіз кез келген сәтте тоқтап қалуы мүмкін. Сонда бұл емі жоқ па? Сіздің жағдайда ота жасалмайды. Да не стёги волат. Біз сізді жүрек алмастыру кезегіне ғана тіркей аламыз. Донор керек. Түсінетін шығарсыз. Бөтен ағзаны күн ертең немесе бір аптадан кейін, тіптен бір айдан кейін таба қою. Өте қиын. Елдер оны жылдап өте түсінесі. Және кез келген сәтте жүрегім тоқтап қалады дейсің. Еще. Ол да бар. Сондықтан құралай бәріне дайын. Жақсы болады деп. Сені бетірсіңіз. Ал қазірге сізді палатаға ауыстырамыз. Бекем. Өзіңде ме? Иә, кіре беріңіз. Неге келдің? Жетер енді тұрсын. Мен де тусым да. Не үшін бар? Не үшін бар деймісің? Иә. Мен сенен адам ретінде, дос ретінде өтіндім ғой. Айнашымды сырқатынан айықтыршы дедім. 40 жыл бірге отасқан әйелімді көп көрдіңдер, ә? Тұрсын, мен сен түсінем. Сәл сабыр етші. Осыдан 20 жыл бұрын, мен де Айжаннан айырып қалғанмын. Айжанның да түбіне жеткен сенсің. Мектеп бітірерде Айжан сен емес мені таңдағанда бәрі басқаша болады деді. Жа, өткенді қазбалап қайтеміз. Содан бері мен де жүрегім жаралы. Айжанды құтқарып қала алмадым. Қиналғанда қасында бола алмадым. Оның өлімі үшін әлі күнге дейін өзімді кінәлаймын. Бірақ одан пайда жоқ. Түсінесің бе тұрсын? Одан пайда жоқ. Орталықты ашқандағы мақсатым да сол болатын. Жүрегі ауырған адамдарға көмектесу. Бар өмірімді сарп еткен ісімді не үшін құртпақсың, айтшы? Не үшін? Әйелімді құтқара алмаған орталығының түбіне жетпей қоймай. Тұрсын, түсінсеңші. Айнаштың өмірін сақтап қалу мүмкін емес болады. Жүрегінің тоқтауына жасты себеп болды. Әр неше жылдан бері тозып біткен. Өзің білесің, мұндайда жүрекке ота жасау қашанда қатерлі. Әйеліңнің ажал жеткен болса,
дәрігердің жазығы не? Бәрібір. Күйе болан кінәлі. Не үшін кінәлі айтшы? Не үшін? Бәрін ереже мұншы істеді ғой. Айнашым нақтысы оның қолынан қайтыс болды. Оны соттаймын. Содан кейін ғана. Орталдыңды жайына қалдырам. Ана жаққа қоя сал. Болды, бара бер. Бірдеңе керек болса, өзім хабарласам. Қызық екен. Кім екен бұл менің палатамда жылап тұрған? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Көрші екенбіз ғой. Танысып қояйық. Менің атым Толқын. Құралай. Неге жыладың, Құралай? Маған дәрігер жүрегін әлсіз деді. Дәрігер дейсің ба, қай дәрігер? Бейбіт Талғатұлы. Бұл орталықта бір ғана дәрігерді тыңдау керек. Оның аты жөні Данияр Өтешев. Міне, қара. Бұл не? Бұл менің жаңа өмірім. Осыдан 7 жыл бұрын дәрігер Өтешев менің жүрегімді алмастырды. Жолым болғанда донорда табыла кетті. Енді мінекей дәрігер Өтешевтің арқасында өмірдің қызығын көріп жүрмін. Енді жыл сайын осы ауруханада 2 апта жатып тексеруден өтетінім болмаса, негізі бәрі былай жақсы. Дәрігер Өтешев дейсіз бе? Ал ол қазір қайда? Мүмкін маған да көмектесе алатын шығар. Қазір анықтаймыз. Медбике! Медбике! Иә. Данияр Өтешев орталықта ма? Жоқ. Данияр Өтешев демалысқа шығып кетті. Қалай сонда? Отасы үстінде науқасы қайтыс болып, соған тексеріс жүріп жатыр. Уақытша демалысқа шыққан себебі де сол. Қиын болған екен. Бірақ сіздер алаңдамаңыздар. Сіздерді Бейбіт Талғатұлы қарайтын болады. Ол да білікті дәрігер. Жарайды, рахмет. Бара беріңіз. Сонымен, атыңды Құралай дедің бе? Иә, атам солай қойыпты. Алатанаң қайда? Олар есімде жоқ. Атамның айтуы бойынша жасым бірге толғанда анам қайтыс болған екен. Әкемді танымаймыз. Содан бері бала кезімнен атам мен әжемнің тәрбиесінде болдым. Осыдан 10 жыл бұрын әжем дүниеден өтті. Енді атаммен бірге тұрамыз. Ал жігітің бар ма? Жоқ, мүлдем болған емес. Қойшы, жасың нешеде? 21-демін. Мүмкін әлі сүйісіп те көрмеген шығарсың. Тек бетімнен сүйгізгенмін. Сенің жасыңда жігіттер менің артынан шұбырып жүретін. Қана, тұршы. Тұра ғой, қорқпа. Қазір көреміз. Айнаға бара ғой. Бар, бар, қорқпа. Я студент. Не айтасың? Менің ұсынысым туралы ойландың ба? Қандай ұсыныс? Өтешев мырзаның ота жасау бөлімшесіндегі әрекетін зерттеу. Соны айтасыз ба? Иә.
ғылыми жұмысыңа жақсы деген пікір алғым келетін шығарсың. Иә, алғым келеді. Мен саған айтып едім. Егер маған керекті қағазды берсең, мен саған жақсы деген пікір жазып беремін. Білесіз бе, мен бағамды адал алып үйренген адам. Достарымды сатып емес. Сондықтан мен ештеңе жазбаймын. Сіз де ештеңе жазбаңыз. Кешіріңіз. Егер студент, егер. Онда сен кардиохирург болам деген арманыңа өз қолыңмен тосқауыл қойдың деген. Менің орталығыма енді келмей қой. Турасын айтайын, қызым. Сенің диагнозың мен ұзақ өмір сүруім екі талай. Ауыр тисе де шындық осы. Бұл орталықта өмір мен өлім қатар жүреді. Қайсы бірінші қол созарын білмейсің. Сондықтан жарқырап өмір сүр. Ұмытпа, қызым, әйел адам әр қашан мінсіз болуы тиіс. Әні? Алла ғой. Тіпті сиыр сауға барсаңда әдемі көрін көнші. Кеміңнің өлшемі қандай? Меніңше мынау саған жарасады құралай. Ботқаны қояйық. Ботқа жеп отырған қызға жігіттер жақындай қоймас. Кербез қыздар әдетте кофе ішеді. Сосын жан жағыңа жалтақтағаныңды қой. Сен осы жердің ханшайымыз. Ешкімге көз ілмейтініңді білдіру үшін бүйге телефон соқ. Кімге соғым? Бәрібір емес пе? Соқсам болды. Жарайды. Алло, ата. Иә, мен ғой, құралай. Жеттіңіз ба? Менде бәрі жақсы, дәрімді іштім. Иә. Ата, сіз маған ертең келер деп сурет бояулар мен қағаздарымды алып келесіз ба? Жарайды, рахмет. Күтем. Сурет саласың ба не? Иә. Көркем сурет мектебімде оқимын. Сурет салған қатты ұнайды. Кейде өмірде көрмеген нәрселерді түсімде көріп, соларды да бейнелеймін. Мысалы? Мысалы теңіз. Бірақ теңізді ешқашан көрген емеспін. Шын өмірде қандай болады екен? Ал сіз барып көрдіңіз ба? Иә. Соңғы рет күйеуіміз жер орта теңізіне бардық. Керемет. Ұнады ма сізге? Өте ұнады. Әсіресе таңертең әдемі. Көзіңді ашсаң, теңіз толқыны жағаға ұрып жатқанын көресің. Су деген жып-жылы, ұшы қиыры шексіз көрінеді. Көк пенбек теңіз, аппақ кемелері жүзіп бара жатқанын көресің. Күн деген жарқырап тұр. Жер жанаты дерсің. Сәлем, қыздар. Достарыңызға отырсам бола ма? Болмайды. Біз қазір кетеміз. Ас болсын. Толқын апай, неге олай айттыңыз? Бізбен танысқысы келді ғой. Мейлі.
оңайлықпен таныспайтынымызды біліп жүрсін. Құралай, маған қара. Еркектерді өзінен алшақ ұстау керек. Сонда ғана қадырыңды білетін болады. Жарайды. Арман дейсің бе? Сенде кезімде мен де барлық қыздар сияқты ғажайып махаббат, бақытты ұзақ өмір, балаларым сүйкімді болса екен деп, күйеуім мені шын сүйсе екен деп армандаймын. Арманыңыз орындалды ма? Әрине орындалды. Бірақ ол тым қымбатқа түсті. Қалай? Бұл өмірде ештеңе тегін беріле салмайды екен. Иә. Ақ бозатты ханзадам жолықса, зәуілім бір сарайда тұрсақ екен деп ойлаушы едім. Бірақ іш жүзінде бәрі басқаша болып шықты. Қалай сонда? Өзімнен біраз жас үлкен еркекке ғашық болдым. Біраз жас үлкен дейсіз бе? Оның несіне таңданасың? Махаббат деген сондай. Қашан қалай кезігетінін білмейсің. Ал кездессе, о, көзіне қарай бергің келеді. Дауысын тыңдай бергің келеді. Қимылына, көңіл күйіне назар аударасың. Содан кейін ғана барып жасы нешеде, немен айналысады, үйленген бе деген сұрақтарға жауап іздейсің. Ал сіздің ғашығыңыз үйленген бе еді? Ажырасқан. Бірақ мен үшін ол отбасыла да мен тең болды. Мен оны атып қалып, соңымнан қалмай қойды. Алғашқыда жолатпай қойдым. Алынбас қамалдай болды. Өзімнің ғашық болып қалғанымды мүлдем байқатпады. Тұрмыстағы құрбыларымның барлығы толқын мына жігітке қарасаңшы. Еңбекқор, сымбатты, ақыл тоқтатқан, осындай жігітпен өмір сүруге болады деп құлақ етімді жеп қойды. Содан кейін келістім. Құрбыларыңыздың айтқанын тыңдадыңыз ғой, а? Солай десек те болады. Айтып тұрмын ғой. Алғашқы жарты жылда тіпті қолымнан ұстатпағанмын. Кездесуге бірде барсам, кейде бармай қоям әдейі, сағынсын дегендей. Ескертіп қояйын, Құралай, еркектерді өзіңнен алшақ ұста. Әйтпесе меншік те болады. Артынан біраз жүгірсін, қиналсын, қызғансын, шығындансын. Содан кейін ғана бар, бір сәтте сенсіз тұра алмайтын байқасаң, келісімді беруге болады. Иә, есте болады. Ал сосын не болды? Сосын ол маған ұсыныс жасады. Келістім. Ол адамның жарыңыз бола алатынын қалай білдіңіз? Жалпы ондай нәрсені қалай білуге болады? Бір көргеннен ғашық болдым. Бірақ айта кетейін, өз сөзінде тұратын, жауапкершілікті өз мойнына ала алатын ер адамдар ұнайды. Негізі ер азамат бірінші қадамды жасау керек. Күнделікті өмірде де біраз мәселелерді шешуі тиіс. Мінекей осындай менің талаптарыма сай болып шықты. Барлығы ер азаматқа байланысты дейсіз. Ал сонда әйелдерге не байланысты? Өте жөнді сұрақ. Еркектің жайлы өмір сүруі әйелдің қолында. Ой, әйел адамның міндеттері жеткілікті. Ер азамат деген үйге қайтуды аңсап отыру керек. Оның үйде күтіп отырған сезімі тиіс. Жалпы үйдегі жағдай жақсы болу керек. Бақытты отбасы, ақылды әйелмен еңбекқор керек. Иә, нағыз бақыттың кілтін тауыпсыз, Толқын апай. Иә, мен өзімді бақыттымын деп айта аламын. Бірақ біз де қиын кезеңдерден өттік. Үлкен ұлымды босанғаннан кейін күйеуімнің бизнесі күйреді. Істеп жүрген құрылыс компаниясы дағдарыстың кесірінен құрдымға келді. Сондағы банктің алдындағы қарызымызды өтеу үшін не істемедік? Пәтерлерімізді, көліктерімізді, саяжайымызды бәрін саттық.
Шын сезім деген осындай қиындықтарда сыналады екен. Қаланың шетіндегі бір бөлмелі пәтерге көштік. Ыстық су жоқ. Сонда балаларды шомылдыру керек. Киім кешек жуу үшін су ұстатын. Жағдайымыз ауыр. Бірақ ең бастысы бір сәтте де оған тұрмысқа шыққаныма өкінгеніміз. Оған да рахмет. Мойыған жоқ, ішіп кеткен де жоқ басқалар сияқты. Қайта жаңа жобалар жасап, инвесторлар іздеді. Сөйтіп біздің жағдайымыз біртіндеп оңала бастады. Ал екі жылдан кейін біз өзіміздің үйімізге көштік. Нағыз өмір деген осы шығар. Иә. Yeah. Білесіз бе, мен айнып қалдым. Сұраған қағазыңызды жазам. Міне, бұл дұрыс шешім болды. Жүр, отыр. Қағаз, қалам. Бәрін егжей-тегжейлі жаз. Кардиохирург Көтешевтің іс-әрекеті дұрыс болмаған туралы жаз. Науқастың жүрегі тоқтап қалған кезде уақытқа мән бермей, дұрыс шешімді ұзақ қабылдаған туралы жаз. Өзінің көмекшілері мен ассистенттеріне дұрыс нұсқауды дұрыс бермеген туралы жаз. Және де ота жасаған сәтте жағдайды дұрыс бақылай алмай, науқастың жүрегі тоқтап кетуіне себепкер болған туралы жаз. Оны неге жазуым керек? Ота жасау хаттамасы бар емес пе? Сол жерде әр минутына дейін көрсетілген. Айтқан істе. Түсіндің ба? Жаза бер. Шығып келем. Ермек? Жігітім жоқ деп едің ғой. Мынау кім? Ермек қой. Базарда сауда жасайды. Атам екеуміз оған сатуға алма апарамыз. Түсінікті. Онда мен сендерді оңаша қалдырайын. Жарайды, мен кеттім. Сәлем. Қалың қалай? Сәлем. Жақсы. Насыр ғой. Рахмет. Қалың қалай? Жақсы. Дәрігерлер не дейді? Дәрігерлер маған басыңнан күн өткен деді. Қалымын сұрау. Келіп тұрға болуына. Не үшін? Базарда кездесіп жүрдік. Енді осында жолға. Келмей қой. Мен де көп ұзамай шығарады. Гүл әкелгеніңе рахмет. Мен енді барайын. Сен де қайта бер. Ермек, тоқтай тұршы. Мен сүйші. Не? Естімей қалды ма, мен сүйші деймін.
енді бара бер.